Баршаңызға сәлем. Бұл видеода вупи пирожныйның жасалу жолымен бөлісемін. Ең алдымен бөлме температурасында жылы жұмыртқамызға қант салып миксерлейміз. Жұмыртқамыз көпіріп жатқан кезде майымыз бен шоколадты водяной баняда ерітіп аламыз. Жұмыртқамыз осылай видеодағыдай аппақ болғанша көпіртіп аламыз. Осының үстіне еріген шоколад пен майымызды құямыз. Мына жерде менде разрыхитель какао үшеуінің жартысын салып, біріктіріп аламыз, массамызды араластырып. Содан кейін қалған екінші жартысының бәрін салып, тағы да араластырамыз. Біздің бағана пышный болып тұрған массамыз отырады, по-любому ол ештеңе етпейді. Және осыны біз кондитерский мешокқа саламыз. Насадканың размерін мен описаниеге жазып кетемін. Осылай құйып алғаннан кейін пергаменттерге отсаживать етіп шығамыз. Енді равномерно істей алмайын десеңіздер, может кружочек сызып алсаңыздар болады, бірақ примерно 3 сантиметрлік диаметрде осылай отсаживать етіп шығамыз. Барлығы 40 штук болу керек, сонда бізден 20 штук пирожный шығады. Осы рецепттен ровно 20 штук пирожный шығады. 40 штук істеп алғаннан кейін кейде тестамыз кішкене артылып қалуы мүмкін. Оны кейін үстінен, мысалы кейбіреулері кішкентай болып отсаживать етілсе, солардың үстіне қайттан ағызып жіберсеңіздер болады. Ол піскен кезде білінбейді, ештеңе етпейді. Осы пирожныйларды қызып тұрған 200 градуста ровно 7 минутта пісіріп аламын. Одан көп ұстауға болмайды, өйткені қатып қалады. Сосын осылай піскеннен кейін размерлерін половинкаларын тауып аламыз. Мына жерде менде кремнің жасалу жолы видеосы түспей қалыпты. Салқын творожный сыр, маскарпоне, сахарный пудра үшеуін миксерлеп аламыз. Содан кейін үстіне сливкиді қосып миксерлейміз. Мен құрамдарын полный описаниеге жазып кетемін, мөлшерлерін. Сол дайын болған кремді бәріне теңде 20 штук отсаживать етеміз. Осылай біріктіріп жауып шығамыз. Содан кейін осындай пакетке салып, холодильникке қойып қоямыз 1-2 сағатқа. 1-2 сағат өткеннен бетіне ганашын дайындаймыз. Мен жерде менде сүт, сары май, молочный, темный шоколад. Осыны ерітіп аламыз, бәрін біріктіріп водяной баняда. Содан кейін 2-3 минутқа бөлме температурасына қойып қоямыз. Содан кейін барып осылай пирожныйымызды батырып шығамыз. Қыздар тағы бір айтып кететін нәрсе, мысалы мына жерде менде пирожный жалпақ болып әдемі болып пісті. Бұл бельгийский шоколадта пісірілген. Маған ұнайды осындай размер болғаны. Ал өткенде мен германскийге жасап қойдым. Ол кезде наоборот диаметрі кішіректеу болды, бірақ пышный болып кетті, тауық сияқты көтеріліп кетті. Яғни бір рецепт, бірақ шоколадқа байланысты уже диаметрлері де өзгеріп отырады. Осылай пирожныйларымызды барлығын батырып болғаннан кейін холодильникке қойып қоямыз. Қалған бізде остаток кішкене ганаш қалады. Оны меніңкіндегі бетіне узор түсіріп жасаймыз десеңіздер, онда осылай мешокқа құйып, холодильникке 5 минутқа қойып, кішкене ғана ұшын кесіп істеп шығасыздар. Ал не болмаса ягодамен украшать ететін болсаңыздар, онда прямой сол батырғанның бетіне қоя берсеңіздер болады. Бұлай істеудің қажеті жоқ. Жалпы рецепт осы. Сіздерге бұл видео бұйыртса ұнайды деген ойдамын. Комментарий жазып, лайк басып, каналымның дамуына үлес қосуларыңызды сұраймын. Рахмет.